Сабақтың басталғанына 3 ай болса да, Абай облысының Ақсуат аудандағы оқушылар әлі күнге дейін сабақты әр жерде оқып жүр. Себебі жауаптылар Ойшілік ауылының орта мектебіндегі жөндеу жұмыстары тура жаңа оқу жылымен қабаттасып бастаған. Соның кесірінен ауылдағы 300-ден астам бала қазір тарыдай шашылған. Мәселен, бірінші сынып оқушылары ауылдағы балабақшаның ішінде әріп танып жатса, бастауша оқитын балалар мәдениет үйінде білім алуға мәжбүр. Ал жоғары сынып оқушылары 5 шақырым жердегі Құмкөл ауылындағы мектепке автобуспен қатынап жүр екен. Ал ата-аналар автобус жүрмей қалған күндері балаларымызды шағын газелдермен 5 рейс жасап тасыймыз дейді. Менің 4 балам сабақ оқиды. Оның 3-і мәдениет үйінде, 1-і 5 шақырым жердегі Құмкөл ауылына барып сабақ оқиды. Кішкентай маршрутқа газель. Ол газелге 119 бала сыймайды, сондықтан 5 рет тасымал жасайды. Ертең біздің балаларымыздың денсаулығына кері әсерін тигізіп жатса, ауырып жатса, кім кінәлі болады? Облыстық білім басқармасы бұл мәселеден хабардар. Айтуларынша, 209 миллион теңге бөлінген мектептің күрделі жөндеу жұмыстары биыл жазда басталу керек болған. Алайда аймақтың жеке облыс болып бөлінуіне байланысты құжат жасауда кедергілер туындаған. Сөйтіп, мердігер компанияға құрылыс үшін қаражат дер кезінде аударылмаған дейді. Бірақ соған қарамастан мердігерлер жұмысты өз қаржысына бастап кетті. Енді жаңа жылға дейін жөндеу аяқталады деп сендіріп отыр. Мердігер мекеме ол Жанерке деген компания Астана қаласынан. Қазіргі уақытта ол кісі жөндеу жұмыстарына қажетті материалдарды толық жеткізді. Жөндеу жұмыстарын жүргізіліп жатыр. Осы жылдың 25-желтоқсанына дейін жөндеу жұмыстарын аяқтап береміз деп уәде беріп отыр.